Сені ешкімге бермеймін. Сұрамасын. Сұрамасын жанымның мұнарасын. Маған сені Тәңірдің өзі берген пейіште періштелер жылағасын. Мен сені көкте күннен қызғанамын. Сезіле ме жүректің мұздағаны? Мына опасыз дүниеде кінәсі жоқ Тәңірдің сүйіктісі біз ғанамыз. Мен сені сүюден жалықпаймын, қанатсыз-ақ қасыңда қалықтаймын. Сен қасымда болғанда жұмақтаймын, сен жоғалсаң алаулы тамұқтаймын. Мен сені сағынудан азап шегем, азап шегем. Бұл азап ғажап неге? Кеудемдегі жалынмен салыстырсаң, аяз болып көрінер тозақ деген. Құлағыма еш сөз дәл алмаймын, себебі мен сезімсіз жүре алмаймын. Өзгелерсіз күн кешсем өкінбеймін, ал өзіңсіз өмірді де сүре алмаймын. Сен ешкімге бермеймін, бермеймін. Сұрамасын.